Так, енді бастаймыз қазір. Кешірім сұрайым, кішкене ақуалдар бол жатыр. Так, сонымен, так, деп. Сонымен, бүгінгі 20-ші қазан, 21-ші жыл. Сәрсенбі күні сәтті күн дейік. Барлықтарыңызға кеш жарық. Менің атым Күмісбекова Айгүл. Негізі менің мамандығым коуч-тренер. Өз-өзін зерттеу, өз-өзін даму ретінде сол салада жұмыс істеймін. Және барлық блоктарды былай айтқанда адамның ішіндегі неге байланысты екен, ақша неге болмайды, қандай қорқыныштар болады деген сол бағытта жұмыс істейміз. Яғни блоктарды шығару арқылы, адамдарды шығару арқылы, қайсыған назар аудару екенін соған мұқият болу керек. Сондықтан да мен қазіргі жағы тақырыпты алғаным, қаржы сауатын қалай артыруға болады деген, негізі қандай неге дүниеге көңіл бөлу керек деген жағы сауалдама беремін. Соған мүмкіндігінше көңіл бөліп, өздеріңіз ойланып деген сияқты ойланатындай сол жағы қандай блоктар бар екенін соны түсіне бастайсыздар. Ал енді кеттік. Ең бастысы, былай айтқанда, ең бастысы, негізі соның бәрін тақырыпты ашу үшін, негізі тақырыпты үшін, көбінесе тренинг ретінде жүргізіп жатқанда, мен тренингті практика жүзінде жүргіземін. Яғни ойын арқылы игра практикпін. Себебі ойын арқылы ойынның жағы қаржы ағымының Роберт Киосакидің ойыны бар екен білетін шығарсыздар. Бұл денежный поток. Осы денежный поток арқылы практика жүзінде адамды ішкі қандай блоктар, қандай ақшаға деген қорқыныштар көрініп отырады. Яғни адамға ішіндегі эмоциясында ақшаға деген қабылдау, не қабылдамау, не қарым-қатынас сұрау, сұрамау, беру деген осының барлығы адамның ішкі эмоциясына байланысты екен. Егер де негізі біздің барлығымызда біз ойлаймыз, ақша көбірек тапсам екен, ақша көбірек тапсам екен деп. Жалпы былай айтқанда бізде мектеп болсын, институт болсын, және өмірдің қағидасы бойынша біз маман алғаннан кейін ең бастысы бізді үйреткен ақша табу. Яғни біз қаржы ретінде ақшаны табаламыз, ал табылған ақшаны ары қарай не істейтінісі соңымызды миымызда жоқ. Яғни артық ақша болатын болса, оны қайда қоятынын, не істейін, және қай жерге жұмсайтынын білмей қаламыз. Сол себептен жаңағы білмегендіктен мына ойымыз дайын болмағаннан кейін бізде кәдімгідей жаңағы магазинге барып, немесе басқа жаққа қарай қарызға беру дегенді ой құтылудың жаңағы ақша басқа миға сыймағаннан кейін құтылу амалын іздей бастайды. Яғни былайша айтқанда ақшамен қарым қатынасты жақсарту керек. Біздің адамның ішіндегі былай 100% қарым қатынасты алатын болса, 80% адамның ішкі психологиясы екен. Ал 20% бұл инструмент. Инструмент болғанда, мысалы, депозитке салу, немесе бизнеске салу, немесе бір саланы бастау деген сол инструменттер екен. Ал ең бастапқы алғашқысы бұл адамның психологиясы екен. Ақшаға деген қарым қатынас. Осы қарым қатынасты біліп алу керек. Яғни ішкі блоктар қандай екен. Ішімнен неден құралғанмын, соның бәрін біліп, одан кейін танып, егер де жаңағы сіздерге қай жерде таным, қай жерде зерттеймін десеңіздер, осы интернетте көп нәрсе, мысалы, қазақ тілінде болсын, орыс тілінде болсын, саморазвитие, самореализация деген коуч-тренерлер болады, сол жерге қатыссаңыз да болады. Енді мен өзі Алматы тұрғаннан кейін, өзім Алматыда мына маған хабарласып, мен сол жерде коуч-тренер ретінде жүргіземін. Жалпы мен осы адамның ішкі дүниесі қалай, өзінде сондай, өзінде
6-7 жыл бұрын осындай мен салада жағы ізденіп, не болатын түсінбей, неге менде ақша сатпайтын, неге ақша табам, ары қарай қалай десем, сақтауды және көбейтуді білмейтін. Сондықтан да сол жағы тақырыпты кәдімгідей зерттеп, бұда не жақсы, қай жерде блок бар екенін, соны бар іздегеннен кейін маған өте жақсы көмектескен бұл жағы ойын, Роберт Киосакидің ойыны, денежный поток деген, соны бірақ ойын ойнағаннан кейін жалпы менің миымдағы жағы төңкеріліс болды да, өзімнің барлық күшім қайда, күш қуатым қай жерде кетіп жатқанын соны түсіне бастадым. Сонан кейін барып осы саланы зерттеп, жаңағы адамдардың ішіндегі жаңағы қандай тренер болсын, коуч тренер болсын, солардың жаңағы вебинарларын естіп, түсініп, содан бастап мына жерде былай мидың несі қозғалысы деген өзгере басталды. Ой өріс басталды, өзгере басталды. Мен соны сіздермен бөлісіп жатқаным, яғни ақшамен қарым қатынасты кәдімгідей жақсартып алу керек. Біреулер ойлайды мысалы, көп ақша тауып кетсем, мен өзімше болып кетемін, иә? Немесе көп ақша тауып кетсем, менен ұрлап кетеді деген сияқты. Немесе көп ақша болса, кәдімгідей біз ойынып жатқан кезде жаңа көп ақшаның қайда жұмсарынды санай алмай қалып, кәдімгідей бас жұмыс істемей қалатын сол уақытта жаңағы не болады да, ішкі адам өзі сырттан қарап тұрып, өзі не істеп не оған өзі жұмылып, кәдімгідей ми жұмыс істемей қалатын да кездер болған. Сонда менің жалпы қорытынды бойынша көріп тұрғаным, ең көбісі адамның ақшамен деген қарым қатынас жоқ екенін көрініп тұр. Яғни ақша тапса да бұны жағы ақша табылса да бұны қайда жұмсарынды білмей отырады. Сондықтан да біздің өмірімізде ақшаны жұмсап, қадымды жинап жатқаннан кейін қайда жұмсарынды білмегеннен кейін бізде әртүрлі проектілер болған, оны адам кәдімгідей ойламастан жаңағы өзінің ақшасын біреуге тапсырып деген сияқты, немесе бизнесті бастап жүре алмай жатқанына жаңағы қорқыныш пайда болады. Біреу налоговый тексереді деген бастауы пайда болады, сол қорқыныш болып қалады. Немесе туысқандарым келіп көп ақша сұрайды деп сол қорқыныштар болады, иә? Соның бәрі адамның блоктары. Сондықтан да мен жаңағы не беріп жатқаным, қалай десем, кеңес беріп жатқаным осы психологияның адамның, яғни өздеріңіздің қалай мен ақшамен қарым қатынасын біліп алайын деп осы жағынан кішкене дамытсаңыздар, көңіл бөлсеңіздер жақсы болушы еді. Егер де жағы ұсыныстар болса, өздеріңіз маған шықсаңыз да болады, мен жағы бөлісіп, немесе келешекте тағы да осындай сауаттылық жағынан, психология жағынан, өзінің ішкі дүниесін ашу жағынан біз тақырыптарды жаза бастаймыз, вебинарды өткізе бастаймыз. Менің жалпы мақсатым, жалпы былай айтқанда осы біздің қазақ халқымыздың көзімізді ашып, қаржы сауаттылығын неғұрлым жақсы білсін, дамытсын деген сол жағы мен мақсатымда, миссиям дейді ғой, сол бағытта өзім дамытып жүрмін. Және біздің қазақ халқымыздың байлығы, күш қуатын жоғалтпасын, дамытсын, өзіне қарай салсын деген, өзіне инвестиция жасасын деген сондай ойда жағы мен сол жағынан жағы нетіп отырам, қалай деп, қолдап отырам да, сол жағынан ішім ашып отырады да, қанша бізде қазақ халқымыз ақшаларын жоғалтып жатқанын көріп жатамын. Себебі оның бәрі жағы ақшамен қарым қатынас, яғни жағы бізге үйретпеген, оны мектепте де үйретпейді. Оны басқа жақта тек қана өмірдің жағы тәжірибелерін өткеннен кейін, жоғалтқаннан кейін опыт дейді ғой, барлық соны өткеннен кейін өкініш орайларын жағы әбден шаршап төзгеннен кейін ғана адам ойлана бастайды. Сол ойға дейін жетпес үшін жағы адам ішінде өзінің ақшаға деген қарым қатынасын біліп алу керек. Әсіресе көп нәрсе,
мысалы қандай блоктар болады? Кішкентай кезінде жаңағы үйде үй арасында мысалы әке-шешелеріңіз қандай ақшамен не болған көру керек те, жақсы жақта болды ма, әлде көп нәрсе мысалы менің өмірімде болған папам айтатын ақша қолдың кірі деп соған жолама деп иә маған көп айтатын да, бірақ та ақша жағын ойлаймыз қолдың кірі деп жаңағы психологиямыз миымызда қалып қалған ғой, сонан кейін қолдың кірі деп жаңағы қалмасын деп таратуға немесе жоғалтуға дайынбыз, немесе біреуге бере салу, яғни жаңағы ішімнен кетсін деп миым ақша жаңағы көп нәрсені ойлайды, миллион миллион дамысын деп аффирмация жаңағы несін бәрін жасаймыз, иә кәдімгідей ойланамыз. Ал ішкі дүние болса, яғни былай айтқанда эмоционалдық интеллект, ол дайын емес. Соның бәрін кәдімгідей зерттеп қарап өзіңді тануың керексің. Өзіңді тани бастағаннан кейін бізде ақшаға деген жаңағы несі жол ашыла береді, кәдімгідей өзгерістер болады. Себебі қанша адамдармен осы консультация келгенде бірақ қана сөз, бірақ қана бір қылық, барлығы былай кәдімгідей он есе жолдары ашылып көркейіп жатқандар, мен қанша свидетель дейді ғой, куәгер болып жатырмын. Сондықтан да мына ақшамен қарым қатынасты жақсы алу керек. Бұл ақша деген не сіздер? Сол сұраққа жауап беріп алыңыз. Бұл ақша көбінесе біз оны және былай өзімізден ішкі мен дегеннен жоғары қойдыңыз, ойша образына дейді ғой. Яғни ол қалай, егер ақша болмаса мен ешкім емеспін деген, сол өз өзіңізге айтқаннан кейін ішкі мына былай айтқанда мен ішінде кішкентай бала ол ренжіп қалады, яғни ішкі дүниеңіз ренжіп қалады. Былай мимен ақшасыз мен ешкім емеспін десеңіз, иә ақша болса мен классныймын, күштімін, иә былай ойбай күшті кетті, энергияңыз қуатыңыз өзгере бастайды. Ал егер ақша болмаса мен мүсәпірсініп сүмірейіп қалам деп өз өзіңізді жаңағы төмен самооценка дейді ғой, өз өзіңізді бағаламай жей бастаймыз. Сол осы мезетте жаңағы өз өзіңізді сақтау үшін, осы деңгейге кетіп қалмас үшін, сонда жаңағы ақшаңыз көп болмайды да аз болмайды да, сол мүмкіндігінше қанша өмір сүре аласың сол салада боласыздар. Сол жаңағы сол аралықта мысалы 500 мың табатын болсаңыз, немесе 200 мың, немесе 150 мың теңге табатын болса, сол сізге безопасный дейді ғой, сол 150 мың теңге табудың өзі. Себебі жаңағы өзінің квартплата жаңағы несін бәрін жабылады да, сізге керектісін безопасныйына жаныңызға тыныш болатындай сол ақшаңыз қалып отырады. А егер де кішкене болса, артық болатын болса, жаңағы оны бір жерге жұмсау немесе біреуге беру деген сол привычкада бола береді екен. Сондықтан да соның бәрін қарастырып алу керек. Ал енді 20% инструменттер дегеніміз, яғни біреулер ең бастысы осыны үйреніп алса, яғни ажырата біле алса, артық ақшаны қалдырып, артық ақша дегеніміз не? Мысалы табысыңыз бар, кірісіңіз бар және шығысыңыз бар. Сол екеуінің арасындағы балансты, яғни жағы кәдімгідей контроль жүргізіп, өзіңізде расчет жүргізіп, соның жағы қанша ақша қалатынын біліп алу керек. Егер де қалмаса, оны қалай қалдыру амалын ойластыру керек. Кәдімгідей өздеріңізге, өз бюджеттеріңізге, өзіңіздің кошелегіңізге, қазір бізде міне каспи болып мына жерде неде ғой, соткада болып тұр ғой, осының каспи болдыңызда бәрін бюджетке санап, одан кейін барып қорытынды жасау керек. Қазіргі келесі слайдта мен айтамын айырмашылығы көбейту керек екен. Осының бәрін түсініп алу керек та, яғни қаржыға деген өзінің ережелері бар, соның бәрін үйреніп алу керек сол бастан. Сонан кейін барып инвестицияға деген сон тақырыптарын ашып, инвестор дегенді, егер инвестицияға келсеңіздер,
ақшадан ақша жасайын деген ойларыңыз болса, онда инвестор деген өзіңізде ішкі тәртіпке деген ережелерін деген соның бәрін үйреніп алу керек. Мысалы, сіздер машина айдаған кезде, машинаға ең басқа отырар кезінде, біз кәдімгідей ережені өтеміз ғой, иә? Машинаға отырасыздың бірінші жағы ережелерін, тақырыптарын жағы несін тапсырамыз, емтихандарын тапсырамыз, сонан кейін права аламыз. Қаржымен де сондай жағы қаржы сауаттылығын өту керек, ережесін өту керек. Одан кейін барып инвестиция немесе бизнеспен немесе жағы өзінің кәсіпкерлермен жағы жолға ашып уже қою керек. Әйтпесе қарым-қатынас немесе сауаттылық болмаған соң адамның несі жүрмейді, ісі жүрмейді. Мен сізге оның предприниматель ретінде айтып отырмын, себебі өз басымнан қанша нәрсе өтті. Инвестор түрінде айтып отырмын, қазіргі таңда мен инвестор ретінде өзім тәрбиелеп жатырмын және сол бағытта алып жатырмын. Енді инструменттер дегеніміз бұл жағы инструменттер бұл депозит болсын, сақтандыру жағы түрлері болсын, иә, бұл да бір инвестицияның бір түрі. Және әртүрлі акциялар болсын, иә, қазіргі таңда бізде өте жақсы крипто қоғамында крипто цифрлық ақшалардың заманға сай бізде көп өзгерістер болып жатыр. Сондықтан да сол салаға қарай көз қарасты және сол жағын қарастыру керек, зерттеу керек. Себебі ол біз қалаймыз ба, қаламаймыз ба, бәрібір де соған келеміз, біз соған келе жатырмыз, оны мойындау керек. Біз қанша қарсы жүргенімен де бәрібір де заманға сай, технологияға сай, бәрібір де мынандай қағаз жүзіндегі ақшадан айырылып жаңағы цифрлық форматқа көшеміз. Сондықтан да артта жүрмей алға жүріп жаңағы қазіргі тұрған блокчейн дейді, криптовалюта деген осының бәрін зерттеп жағы зейінімізді ашуымыз керекпіз. Міне, инвестиция инструменттер дегеніміз сол, яғни инструменттер бұл жаңа кәсіп болсын, иә, интернет магазин болсын, немесе инвестиция болсын, ол бәрі 20% жағы ақшамен қарым қатынасты жақсарту түрлері. Ал ең бастысы өзің 80% сол ақшаны қабылдауының мына жер психологиясын зерттеп алу керек. Инвестицияның түрлерін алатын болсақ, инвестициялар үш түрлі болады екен. Ең бастысы, мысалы, егер де жағы салған инвестицияларыңыз жылына 1%-дан 15%-ға дейін, егер де 15 жылдық пайызмен инвестициялар немесе 1%-дық, 2%-дық, 3%-дық инвестициялар бар болса, бұл кәдімгідей жағы ұзақ жолға созылатын, орысша айтқанда бұл долгосрочный проект дейді, инвестиция. Бұған көбінесе жататын банктағы депозиттер, иә, акциялар, банктің акциялар, облигациялар үкіметтің, одан кейін сақтандыру жаңа компаниялар, иә, осының бәрі жағы немен бір предприятие кәсіптің акцияларын сатып алғанда өзінің мысалы банктің акцияларын сатып алған кезде осының бәрі сол жерге жатады. Бұл кәдімгідей жағы не жағынан сақтау жағынан гарантиясы, былай айтқанда енді ешкім гарантия бере алмайды ғой, бірақ гарантиясы жағы былай 80-70% болса да өзінің гарантиясын беретіндей тыныш болатындай сондай инвестиция. Әрбір инвестиция кәдімгідей ішіндегіңіздің жағы сіздер дайын болуыңыз керек, себебі инвестиция бұл орысша айтқанда риск сіз жоғалтуға немесе табыс табуға кәдімгідей дайын болу керек. Психологиялық жағы эмоцияларыңыз дайын болу керек, себебі егер көп ақша болатын болса жағы эмоциямен кетіп шашыратпай да немесе жоғалтсаңыз тағы да күсенбей өз өзіңіз жемей сондай деңгейде ұстауыңыз керексіз да. Бұл жаңағы бірінші түрі, бұл орысша айтқанда ұзақ жол, долгосрок, ұзақ жолға, ол 10-15 жылға салатын инвестициялар болады. Себебі бір инвестиция салғаннан кейін 5-6 жылдан кейін ғана өзінің несін береді,
кірісін бересің, нәрін таты бастайсың. Мысалы, мында инвестиция бол. Біреу, мысалы, бала нені жағы алма бақшасын салып, ол немесе виноград жүзімнің бақшаларын салғаннан кейін несін салады ғой, тігіп, иә? Ол тек қана жаңа бірінші алғашқы 3-4 немесе 5 жыл кәдімгідей оған сала береді, салым сала береді, салым сала, бірақ ешқандай не кірісті алмайды, тек қана шығын болады. Ал 5-6 жылдан кейін уже жемісін көре бастайды. Бұл долгосрок дейді, яғни 10-15 жылға қойылатын инвестициялар. Ол мына жердегі кәсіпті алатын болса, осындай долгосроктар болады. Ал енді банковский сектор, егер артық ақшаларыңыз болса, кішкентай депозиттерден бастап, соңында 15 жылға қоятыңыз болса, енді инфляциямен жоғалтпай соның бәрін санайтын болсаңыз, сізге плюс па, минус па, немесе ақшаңызды сақтап қаламын деген қорқыныштар болса, жаңағы депозитке ақырын ғана салып, сіздер жаңағы теңге бойынша бізде 14%-ға дейін депозиттерге салуға болады. Бұл жағы инвестицияның бір түрі, яғни жағы долгосрок дейміз ғой, ұзақ жолға. Екінші түрі бұл краткосрок, яғни орта мерзімдегі инвестициялар. Бұлардың мерзімі жағы 15%-дан жағы 100%-ға дейін болады, 80%-ға дейін болады. Осыларда ондай да инвестициялар болады. Бұда, орысша айтқанда, среднерискованный проект дейді. Среднерисков, яғни орташа риск бар. Бұда да мүмкін бару жағы кіріс болу мүмкін, немесе шығыс болу, оның бәрін есептеу керек те, бірақ та оның жағы кірісі 80 немесе 100%-ға жылдық бағаны беріп отырады. Соны ажырата білсеңіздер, бізде мысалы мына проектте, Века проектінде мынандай проект бар. 10-90 деген проект бар. Ол жердегі бізге табыс беретініз, егер де райданы стейкинге қоятын болсақ, бізде 50%-дық жағы не береді да, кірісті беріп отырады. Міне осы бізде средний срок, иә, среднерискованный проектлар деп айтады. Содан кейін бұндай көп проектлар бар. Жағы тек қана Века емес, басқа да проектлар беріп, соған көңіл аудару керек та. Үшінші инвестицияның түрі бұл краткосрок, яғни высокорискованный проект дейді. Бірақ айтқанда, егер де ағылшын тілімен аударғанда, бұны хайп дейді. Хайп деген бұл кәдімгідей высокорискованный инвестиционный проект деп, соның аудармасы хайп деп аталады. Сондықтан да хайп деп айтатын сол, яғни рисксі өте жоғары, соны білдіреді, соған назар аудару керек. Ол рискіде қадыңызды өзіңіз іштей дайын болу керек. Салып алам деген сияқты шымысалы, ол қадың мүмкіндікті, егер де рискларың бар болса, жағы, егер нервыларыңыз жағы өзіме сенем деген болсаңыз, онда сол проектіге салуға болады. Бұл проектіде енді бұл айтқанда қалай ажыратуға болады. Бұны күніне 1%, немесе 2% сондай беретін болса, соған кәдімгідей назар аудару керек. Бұл қандай проект, бұл жағы нақты проекті ба, әлде алдап кететін проекті ма, соған көп жағы зер салу керек та, зерттеу керек. Егер де осы үш түрлі жағы жылдық инвестицияны мен қандай пайыз беретінді білсеңіздер, ажырата аласыздар. Бұл қандай риск екен, орташа ма, әлде несі жағы, қалай десем, низкорискованный, рискісі төмен ба, немесе рискісі жоғары ма, соны ажырата білу керек. Содан кейін барып, сізде өзіңізде былай айтқанда жағы инвестицияға деген сауаттылығыңыз ашыла бастайды, соған көңіл бөліп өзіңіз ұтылмайсыз деген сияқты, соған айтайын деген. Енді бізде тағы да мынандай байлықтың формуласы бар. Мен сіздерге коуч ретінде айтайын, бір жағы өзім былай несін өткіземін, мен сабақтарым, курстарым бар. Байлықтың формуласы. Байлықтың формуласын білген жөн,
барлық зиялы, барлық инвесторлы, бай адамдар осы байлық формуласын қолданады. Осы формуласын білгеннен кейін, жағы сіздің көз қарасыңыз, бұл кішкене ойланып, қарап, өзіңіздің үйдегі тұрған бюджетті, яғни ақшаңызды, қаржыларыңызды санау басталатта, оны өзіңізге кәдігі шынайы боласызды. Мысалы, мынандай, адамның өзінің жағы өмір сүрген кездегі қаржыға деген қарым-қатынастар қандай болады. Бірінші ең алғашында мынандай нәрсеге көңіл бөлу керек. Біз бір мамандықты алып, өзімізде бір жұмыс істейтін, ақша табатын болсақ, мысалы айлықты алайық, иә? Айлықты алған кезде біз ең басында бірінші бәрімізде, неге де сондай болады, бәрімізде сондай көбінесе болады. Ең басты не дейміз? Айлығын қанша деп соған сұраймыз, иә? Мысалы біреу 300 мың дейді, 250 мың дейді, иә? Біреу 150 мың, біреу 80 мың дейді. Сол ақшаның байланысты өзіміз бір картинаны құрастырамыз. Ой, ақшаң күшті екен, зарплатаң күшті екен, мә, сен қандай байсың деп өзіміз сондай әңгіме бастаймыз да. Ал негізі оған көңіл аудармау керек. Себебі қалай есептеу керек? Мысалы, 300 мың кірісіңіз болса, айлықтарыңыз, иә, басқа бір жерде жұмыс істейтін шығарсыз, біреу мұғалім, біреу дәрігер, біреу бір жаңағы кәсіпкер болсын, иә. Кәсіпкерлерге тағы да бір мен айтайын, ескертулерді айтайын. Жалпы, егер де жалақы алып тұрсаңыз, онда кіріс пен мысалы 300 мың алады десе, 300 кіріс пен шығысты санап, шығыс бізден неден құралады? Расход дейді, кіріс деген доход, шығыс деген расход. Расход, яғни шығыс неден тұратын, соған бәрін кәдімгідей списокпен жазу керек. Ерінбей бланкін алып, мысалы квартплатаға мәлімбай кетеді, иә, жолыма мәлімбай кейін кетеді, ақша кетеді. Баланың оқытуына несіне осыншама айлық сайын кететін бәрін шығыстарын жазып, одан кейін содан қорытынды жасып, жалпы сомасы қаншаға тең екенін біліп алу керек. Мысалы, 300 мың теңге алып, сізде 200 мың, 280 мың кредитіңіз бар, жаңағы автокредитіңіз бар, кәсіпкерлігіңіз бар, соның бәрін санаған кезде, егер де шығыстарыңыз 280 немесе 250 мың теңге болатын болса, 300-ден 280-ді алып тастасақ, онда біздің таза табатынымыз 20 мың теңге болса. 20 мың теңге. Сонда 20 мың теңгені кәдімгідей ойлану керек. Бұл менің артық ақшаларым емес, өзіме қалған таза прибыль дейді ғой, кірісім деп санау керек. Яғни кіріс, алу шығыс, одан кейін қалатын таза прибыль дейді ғой, дельта, иә, ол осы нақты менің табысым деп санау керек. Осыған кәдімгідей өздеріңіз шынайы болыңыз, өзіңізге анализ жасап көріңіздер, иә. Тапсырма мысалы сіздерге былай айтқанда артық болмас деп ойлаймын. Тапсырманы алып, табысыңызды алып, қандай табыстар, барлық табыстарыңызды алыңыз. Мысалы жұмыстан табыс болады, иә, премия болады, немесе біреудің несі пенсиясы бар, осының бәрі бір табыс, бір айлық табысыңызды қосып және шығысыңызды қосып екеуін айырмасын алсаңыз да сізде дельта болады. Егер де сол дельта болмаса, яғни 300 мың зарплата аласыз, иә, ал шығысыңыз 350 мың теңге болса, онда 50 мың теңге сіз өзіңіз былай айтқанда қарызға бүлге аласыз, иә. Сонда өзіңізді банкрот ретінде өздеріңіз сезініп кәдімгідей шынайы болу керек. Банкрот. Егер де 300 мың алып, 350 мың сізде шығысыңыз болса, 300-ден 350 мыңды алып тастасаңыз, яғни 50 мың теңге қалатын болса қарызға алып, онда сіз банкрот ретінде өзіңізге кәдімгідей мойындау керек. Мен негізі осындай нәрсені өткем. Кәдімгідей өзіме мойнымда 6 кредитім болып, иә, зарплатам бар, 6 кредитім бар, одан кейін баланың оқуы бар, ана жағы нелері бар, квартплатам бәрі санағанда мен кәдімгідей кірісті алдым да,
кіріс пен шығысты алдым, кәдімгідей жазып, бланкке жазып. Қайсы артық, қай жерге телефондар, мені симкасы қай жер артық, бәрін бұл айтқанда мен қысқарттым. Сонда қысқартқан кезде, жаңа өзімді, жаңа расходымды, яғни шығысыма, кәдімгідей өзім санап, қай жерім қарыз болып жатыр, мен неге кредит алып жатырмын, мен неге көбейтіп жатырмын деген өзіме анализ жасап, жаңағы тоқтаттым. Сонда кіріспен кәдімгідей көңіл бөліп, внимание дейді, көңіл бөлгеннен кейін, осыған көңіл бөлгеннен кейін ақшаның несі реті дұрыстай бастады. Ең басынан мен бірінші сұрақ қойдым. Неге менде жаңа шығыстар көп? Шығыс неден тұрады деп. Соның бәрі списоктен ерінбей жазып, қалай мен оларын қысқартуым керекпін деп. Тағы да өзіме не бергем жаңағы тапсырма. Ол жаңағы есепті шығардым, иә? Қалай мен тоқтатуым керекпін? Кімдермен мен сөйлесуім керекпін? Кіммен мен қарызды жабуым керекпін деп кәдімгідей жауапкершілікпен қарап, осы бланкымды, шығыс бланкымды түзей бастадым. Сонан кейін ақырын болса, 100 теңге болсын, басында мен банкрот болдым кәдімгідей. Қанша зарплатам 300 мың болып, ал енді кредиттерім бәрін санағанда 500 мың менде оборот болған ғой. Қарыздан алып жауып, бұны әбден шаршап кеттім. Сонан кейін өзім тоқтатып, не болып жатыр деп кәдімгі анализ жасасам, ана кредиттерім бәрін бір-бірін алып салып соны сұрыптама жасап жатырмын ғой. Енді сонда менде шығыстар көбейе бастады. Соны кәдімгідей тоқтатып, өзіме анализ жасап, неге бұлай екен жаңа ішкі психологиямды тоқтатып зерттеп, одан кейін түзеле бастағаннан кейін қалай болса да қарыздар да жабылып кетті. Қалай сіз өзінің осы ішкі дүниеңіз соны орысша айтқанда осознание дейді ғой, мынау қалай жауапкершілікті аласыз миыңызда былай пах етіп ашқан кезде ойыңыз деп, иә, инсайттар келген кезде өміріміз өзгере бастайды. Мен соны осознавать еткеннен кейін, иә, осыны қабылдағаннан кейін, неге менде осындай деп сұрақ қойғаннан кейін менде мүмкіндіктер келе бастады. Біреу ана жұмысты айтады, біреу мына жұмысты айтады, иә, қарыздар ақырын-ақырын жабыла бастады. Солай мен жаңағы минустан 0 дейді, даже 0 емес, минустан 0-ға шығып, 0-дан плюсқа шығып, ақырын-ақырын осылай жаңағы несін пассивті кірісті мен дамытып жатырмын. Осы салаға дейін мені жаңағы пассивті кірісті дамытып жатырмын. Енді қараңыз, пассивті кіріс деген ол не? Ол, мысалы, инвестицияның бір проектін табасыз, иә, мысалы, егерде жұмыс істеп жатсаңыз, және сіз проектін тауып, ақша мүмкіндігінше кішкене болса, өзіңізге жаңағы дельта дейміз ғой, сол кішкене бос ақшаңыз, или немесе таза табыс, кредиттің ақшасы емес, өзіңізге кредит алған емес, қарызға алған емес, яғни сіз мына қаржы несін, формуласын өзіңізге блокнотты кіріс пен шығысты кәдімгі шығып алғаннан кейін, артық ақша пайда болғаннан кейін уже нелерді проектыларды жаңағы изучать дейді ғой, соның бәрін қарастыруға болады. Ал оған дейін жаңағы өзіңізде бюджетті тазартып алу керек. Оған бір енді былай айтқанда бір жарты жыл ма, менде солай жарты жыл өтті. Бәрін тазартып, одан кейін жаңағы дельтаны тауып, одан кейін мен ана проектылар $10 болсын, $20 болсын, сондай іздей бастадым. Себебі менің артық ақшам осы ғана болды. Көп ақша емес. Сол енді жаңағы кішкентай ақшадан болып, енді ниет қосқаннан кейін ана үстіне уже келе бастайды да, жалпы ниетің ашылса дұрыс, жаңа мен өзім қуат өрісімді мына тұрған кішкентай $20 болса, $10 болса кәдімгідей сондай махаббат сезіммен қарастырып, мен проектыларды іздеп жаңа қосып, ақырын ғана инвестицияны жаңа кірісін көбейте бастадым, зерттеп көбейте бастадым. Міне жаңағы бірінші банкрот деп отырмыз ғой, яғни сіздер егерде өздеріңіз алып кіріс пен шығысты алып қойып, егерде сізде жаңағы шығыстың сомасы кірістен асып тұрса, онда өзіңіз банкрот екенді мойындаңыз.
бұл ең бірінші. Екінші жағдай, кейде бұнандай адамдар болады. Кіріс пен шығыс екеу, мысал, зарплата алады да, сразу же шығысты қарыздарын жауып, қарыздарын жауып, одан кейін нол болып қалатын ба. Ол да бір жағы, несін, шығыс шағын қарастыру керек. Себебі дельтаны шығару керек. Дельтаны, прибыль дейді, соны табысты кәдімге шығару керек. Кіріспен шығысты алыстап, шығыста яғни қараңыздар. Мүмкін біреулер көбірек памперс алады, мысалы бала алса памперс. Памперсті алмай бір пеленканы алып, жартып, соны жуып жатса, ешнәрсеңіз кетпейді ғой. Яғни памперстің бағасы кішкене азаяды сіздер. Күніге дейін 150 теңге немесе қанша тап алмайсыз. Немесе темекі тартқандар, енді білмеймін, әркімнің өзінде. Немесе біреу жағы вредные привычки дейді ғой, жағы несін, горилла ма, дизель ма, соны ішіп жатады. Ол денсаулыққа да жаман. Ол жағы кәдімгідей сезініп жауапкершілікті алу керек та, өзімен мен не істеп жатырмын деген. Одан кейін оны қойсаңыздар, сонда бірталай ақша шығып қалады. Өздерің прибыль дейді ғой, табысыңыз осы жерден шыға бастайды. Бұл екінші жағдай, мен айтып отырмын, кіріспен шығысты екеуін жағы ажыратқан алған кезде ноль болып жатсан да ол да мәз емес. Үшінші жағдай, адамдардың егерде жарет ол формуланы білдіртейік, кіріспен шығыс, кірістің несі көбірек болу керек, шығыстыкі аз болу. Соға жаңа кішкентай бір дельта қалады ғой, жаңа табысымызды сол табысымызды жинадық деп, жинап қана кейін алатта адамдар раз машинаны сатып алады, қайтадан ноль. Яғни бұл да кедейліктің несі, ой өрісінің бір түрі. Яғни жинап машина алып, немесе бірдемені алып, диван алып, немесе бір сразу қайтадан ноль болады. Қайтадан күш қуатымыз кетіп қалады. Адам деген қайтадан күйзеліске келеді. Ал енді байлықтың формуласы ол қалай болады? Байлықтың формуласы байлық. Сіздер мысалы кіріспен алып, шығысты алып тастасаң, кіріспен шығысты, осы кішкентай болса да прибыльді, кірісті, табыс. Жинап, пассивті проектін тауып, пассивті проект дегеніміз, яғни сіз сол процесте болмай, өзіңізге дивиденд ретінде ақша түсіп тұратын проект тауып. Бізде мына жерде өте жақсы мүмкіндіктер беріп отыр, Века компаниямыз, әрбір проектін қараса, күнделікті беретін кірістер бар. Кішкене болса да жаңағы несін салып қоясыз, депозит болсын, стейкинге болсын, содан кейін сол кішкентай неден ақшаңыз, сонда ішкі дүниеңіз тазада, жаңағы нервы жүйеңіз орында да былай. И одан кейін жаңағы ниетіңізді ашып, мына кішкентай $100 болса, $200 санайын деп кәдімгідей ниет қойып, пландап қоятын болсаңыз, пландап қойсаңыздар, сонда жаңағы так, бір минутқа мен кешкім сайын. Кешірім сәл, балам келіп қалып еді. Енді қараңыздар, сонда жағы егер соны тауып кішкентай $100 болса да, содан енді мақсат қойып $100-$150, $150-$200, $200-$250, соны жағы система ретінде мен жасасам, осының бәрі өзіңіздегі тұрған неңізді жеңесізді және рахатын көре бастайсыз. Бізде мына проектіде Векада өте көп мүмкіндіктер бар. Ең аз дегенде $10 бастайтын проектлер, бұл ProfitBot деген $10 бастайтын проект. Бұл сізде, мысалы, сіздер ProfitBot-та болсын, $10 сіз ашатын болсаңыз, ол жақта реферальный ссылка деген бар. Сол кімде әркімнің жағдайы әртүрлі ғой.
мүмкіндікті беріп, жағы дамытуға болады. Активті немесе пассивті жүргізу инвестиция бизнесті өзіңіз шешесіз. Қалай болатын? Егер де үлкен мақсат қойсаңыз да, онда активті түрде көрсетіп, реферальный ссылканы сілтемесін беріп, серіктестерге айтып, осыны дамытуға болады. Немесе пассивті болса, онда ақшаны тек қана саламын, ешкімге кіргізбеймін, ешкімге айтқым келмейді, өзім ғана жүремін деп, онда стратегияны алсаңыз да болады. Міне осылай айтатын байлықтың формуласы, яғни кішкентай нәрседен кәдімгідей механизмді жасап, кірістен, пассивті кірістен, түскен ақшадан, пассивті кірістен, түскен ақшадан сол ақшаны көбейтіп, одан кейін жұмсаңыз да болады. Одан кейін. Соның байлықтың формуласы осы да. Яғни кіріс, алу, шығыс формуласын айтамын, кіріс, алу, шығыс. Бұдан қалатын дельтаны жинаймыз. Жинағаннан кейін біз пассивті, яғни процентті беретін инвестициялық проектіні табамыз. Содан түскен кірістен соны ары қарай жұмсап, не істесеңізде болады. Ал енді кіріске берген жағы денеміз, ол өсіп кәдімгідей сізге тауық сияқты жұмыртқалап сондай механизм беру керек та. Соны айтайын деген. Енді қараңыздар, біздің века проектімізде бірнеше мүмкіндіктер бар. Веб-токен профитте мысалы минимальный былай айтқанда $100 басталады, а бірақ енді веб-токен профиттің ішіндегі қазіргі биржамен барған қарағанда райда мен вектің бағасын қарағанда өте қомақты, өте қолға тиімді ақшамен алуға болады. Қазіргі мысалы қанша, $2.5 ма райданың бағасы. Ал енді веб-токен профиттің ішіндегі ненің райданың бағасы $6 тең. Сонда біз $100 болатын болса, 17 райда бізге жеткілікті. Сіздер уже пассивті депозит аша аласыз да. Мысалы күніне 0.8% беретіндей осындай нені кірісті аша аласыз. Ол 220 000 жағы сізге беріп тұрады. Одан кейін 10.90 деген бол, стейкинге қоюға болады. Мына жақта 50-70-80-50, так өтірік айтам, 50-ге дейін жағы беретін нелер райданың кірісі бар. Оның да басталу $30 несі лицензияны алып, сонан кейін стейкинге қоюға болады. Рахмет, президент. Так, енді қараңыз, профитбот деген. Профитботтың ішінде $10 бастауға болады. Яғни $10 ашатын болсаң, сізде реферальный ссылкасы, сілтемесі ашылып, уже кісілерге, жаңадан сізге серіктестеріңізге жаңағы сілтемені беріп, активті түрде депозитті көтеріп алу керек. Себебі ол жақта реферальный бонус деген бар. Әрбір бірінші, мысалы, бір адам бірінші жолға кісіні стіркесеңіз, сізге 7%-ға дейін сізде салған салымнан кіріс түседі. Ол өте күшті. Бізде век авто деген бар. Ол жақта вектің бағасын, вектің несі жинауға болады. Ол век автода өзінің несі бар, шарттары бар. Соған қарай ол жерде де жаңағы ақшаны көбейтуге болады. Golden ratio бар. Golden ratio деген бізде былай айтқанда бұл бір жылдық емес, бір екі жылдық өтетін проект. Себебі бұда долгосрок деп айтуға болады. Енді білмеймін, себебі golden ratio-да өте былай айтқанда жомартты кіріс табысы бар. Себебі 40 000%-ға дейін бір салған ячейкада 40 000%-ға дейін табыс береді. Бірақ мына жерде бізде уақыт 3-4 жылға кете ма білмейміз. Ол біздің активті жұмысқа байланысты. Қазір мысалы бізде ячейкада мандала бөлініп жатыр. Кеше бизнес гамаке деген бөлініп жатқан. Қазір бізде мандала бөлініп жатыр. Өте бізге жағы нелер кіріс болса да жағы векамен ақша түсіп отыр. Век түрінде түсіп отыр. Вектің қазір бағасы өте әдемі болып тұр. 0.25-ке дейін, 0.25 центке дейін алуға болады. Енді осы 28-ші қазан айынан кейін конференция өтіп, блокчейн конференциясы өткеннен кейін жағы біздегі баунти программаны аяқталуға уақыт келе жатыр. Себебі бірінші, егерде
Искандер Хасановтың есімі жолдамасын қарасаңыздар, 15 жылға жазылған, бірінші жылдары 5 миллион, одан кейін 3,5 миллион, одан кейін келесі 3 миллионға дейін ғой деймін, токендарды даму, векті даму өзің жолдары бар. Жылдан жылға азая береді. Жылдан жылға азая берсе, онда вектің бағасы өсе береді дегенсі. Себебі біз осы 3,5 миллионды әптеп бастағанда, февральда бастаған кезде, жазда уже біз бітіріп садық эмиссиясын 3,5 миллионға. Арғарай бізде райда қосылды. Егерде білетін болсаңызда, райда деген токен қосылды. Себебі уже вектің несі эмиссиясы бітіп қалды. Райда да бізге керекті, оның да бағасы өте жақсы. Сондықтан да қазіргі биржада ойбай жаңағы вектің бағасы төмен түсіп кетті деп көп-көп адамға жаңағы негатив тап кетіп қалған болатын. А бірақ та бізге беріп жатқан өте жақсы мүмкіндік бар. Жақсы төмен түсте жаңағы біз былай негативті ойлаймыз. Жоғарыласа кәдімгі жыбырлаймыз. Ойбай вектің бағасы көтеріліп кетті екен деп жоғары бағасымен алуға өзіміздің әрдай кедейлік оймен жүреміз. Ал байлық ойлымен ойлайтын болсақ, қазіргі таңда мына несі вектің бағасы төмен болғанымен соны қолданып мүмкіндікті қолданып бізде қазіргі жағы век болса да жинауға өте мүмкіндіктер беріп отыр да. Және мына проектіларға салатын болсақ, векті тек қана сатып алмай оны стейкинге қойып, мысалы 10.90-ға қойып райдан табуға болады. Бұл да өте жақсы мүмкіндік. Мысалы $300-ға дейін сіздер 500 векті қоятын болсаңыз, 500 век, иә, 10.90-ға. Сонда бір жылдың ішінде сізге 10 райды тауып береді. Міне, пожалуйста. Әркімнің өзінің несіне байланысты. Мүмкіндігіне байланысты. Golden Ratio-ға салатын болсаңыз, ол да көрінбейтін ақшалы қазір. Қанша бір 30 теңге, 40 теңге деген сияқты, иә, әрбір гильдияны алған. Иә? Ал енді бір 2 жылдан кейін сізге 40,000% табыс беріп отыр. Әрбір вектің несі бір 100 век, 144 век деген сияқты өзінің сомасын көбейткен кезде кәдімгідей үлкен-үлкен ақша беріп отыр. Тек қана бізге сабырлықпен, инвестор ретінде сабырлықпен тосып, жаңағы үмітті үзбей, осыны қарап, мүмкіндіктерді қолданып, осы жаңағы нені ішіндегі инвесторлық тәртіпті қабылдау керек та. Бізде тағы да Golden Ratio деген, Coin Galaxy деген жаңағы биржамыз бар. Биржаның ішінде де акциялар сатып алуға болады. Ол жерде мүмкіндіктері бар сатып алуға. Акционер болып, иә, дивиденд алып отырасыз. Квартал сайын. Ол да күшті мүмкіндіктер. Көп-көп бізде мына қазір Века компаниясы бізге сол жағынан көмектесіп отыр. Енді былай айтқанда, әрбір күн сайын бізге жаңағы орыс тілінде зарядка түрінде не беріп жатыр, иә, мотивация беріп жатыр. Кеше мысалы менде жаңағы осы жағдай туралы орысша түрінде айтып бердім, қаржы сауаттылықты. Ары қарай тағы да бар басқа тақырыптарды қолда несін кіргіземіз деп ойлап отырмыз. Ал енді мына жерде қарап отырсақ, көбісі мысалы қазақ тілінде жүргізіңдер деп отырады, иә, ұсыныстар болып отыр. Мен мүмкіндігінше жаңағы қазақша беріп жатырмын. Жаңағы ішкі ненің биржа деген не, жаңадан келген сөздерді, стейкинг деген не, фарминг деген не, фондарын, токен, коины, криптовалюта деген, соның бәрін үйреніп алу керек та, қазір бізге өте жақсы мүмкіндіктер беріп отыр. Жинап, холдер ретінде жинап, холдер деген жинайды да, кішкентай арзан бағамен. Соның керек кезінде бір 2 жылдан кейін сатуға болады. Онда уже бағасы өседі. Өседі. Және себебі бұл сұра біздің жағы неге пазл маркет ретінде біз өзіміз жобамыз құрып отырмыз, соған келе жатырмыз. Енді Искандер Хасановтың өзінің үлкен-үлкен несі бар, жобасы бар. Біз оны бір жағын ғана түсініп отырмыз да, ал енді былай айтқанда үлкен-үлкен жұмыс істеп жатыр да сол жағынан. Себебі осыдан кейін мына MLM несін жаңағы программаларын жартысы жабылады. Және басқа түрінде дамып, яғни үлкен крипто инвесторларға жаңағы осы біздің платформамызды береді. Сондықтан да біздің жаңағы бағамыз өсетінін соған сенімдіміз.
енді жаңа айтып отырмын, ақшадан ақша жасау өнерін егер де үйреніп алсақ, яғни жаңағы мен айтып отырмын, кішкентай болсадан содан бір теңгеден екі теңге, екі теңген үш теңген соны үйреніп алып, жаңағы біз үйреніп алсақ, сол қасиетті ашатын болсақ, сабырлықпен жаңағы өсіртсек ішіміздегі, сонда ең мықты инвестор ретінде санауға болады. Сол сауаттылықты ашсақ, сонда ақшаның көзі ашылады. Тек қана мен шынын айтайын, өзім бөлісейін, өзімді соны ішіндегі жаңа зерттеп бір сіздермен бөлісіп жатқан, яғни өзімнің бюджетімді қарап тексеріп, неге менде қарыздар болып жатыр, неге мен кредиттер алдым, өз өзіме жауап беріп, иә, жауаптарды тауып, содан кейін оны тоқтатып, одан кейін менде жаңағы финансовый несін, бюджетін қарап, шығыстарын қысқартып, одан кейін жаңағы мені кішкентай болса да жарты жыл мен жинап, кішкентай 10 мың теңге, 5 мың теңге жинап, одан кейін мына жаңағы жиналған ақшадан өзіме семьяма да неге зиян тигізбейтіндей осындай проектілер іздеп, 10 доллар болсын, 20 долларым болсын бастап, жаңағы зерттеп, және өз ниетімді ашып, қазір мысалы қанша бір 15 мың долларға дейін ба, әйтеуір өзімнің проектларым бар, әрбір жерде өзі қосылған, келешекке жаңағы былай айтқанда несін сүйіп қойған, өзім огородым ретінде сүйіп қойған өзім дәндері бар, солардың бәрін дәндерін күнделікті қарап, жаңағы өзім сабырлығыммен өзім жұмыстарын істеп жатырмын, иә, абдынашқа кірістіріп келіп жатыр, және мүмкіндігінше адамдарға тиімді жағынан, психология жағынан жаңағы өзін стресске өтпейтіндей, иә, өзінің ақшасын жоғалтпайтындай осы проектіларды ұсынып отырмын. Міне осындай не айтарым, жаңағы ақшаның несін қаржыға деген қалай сауаттылықты ашу, немесе қаржымен қалай қарым қатынасты жақсарту жолдарын айтып отырмын, бөлісіп отырмын. Егер де осыны қаржы түйсік ретінде, жауапкершілік ретінде сіз алсаңыздар, кәдімгідей жол ашылады, мен 100% айтып отырмын. Себебі дәп осындай жаңағы мен айтып отырмын ғой, бізде ақша табу психологиясы бар, яғни бізге үйретті, ал енді ақшаны ары қарай, ақшаның ақша жасау өнерін бізге үйреткен жоқ. Сондықтан да мынандай проектілер бізге үйретеді, айтып отыр, және мүмкіндік беріп отыр. Міне кімге сұрақ, кімге қандай сұрақтар бар, түсінікті болды ма, сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады, кімге не благодарю. Кімде қандай сұрақтар бар? Сонымен кімде қандай сұрақтар бар? Кімге сұрақ қойсаңыздар болады, кішкене былай ниеттерін білдірсеңіздер, сұрақтарға жауап берейін. Бәріне түсінікті ма? Кім қандай қаладан болады? Түсінікті болды ма? Егер де жаңағы сізге пайдалы болса, өздеріңізге, өзіңізге, жан ортаңызға осы ссылка беріп, вебинарға қатысып, мүмкін бір болса да білім алып, мүмкін кеңес алғандай болатын шығарсыңдар деп ойлаймын, пайдалы болған деп ойлаймын, соны ұсынып көрсетіп тыңдасаңыздар қайтқан болады. Енді барлықтарыңызға осы чатта отырған барлықтарыңызға рахмет айтам, көңіл бөлгеніңіз үшін осы вебинарға қатысқан үшін рахмет айтам. Бай болайық, қуатты болайық бәрімізге, денсаулық болсын. Сұрақтарыңыз болмаса, кездескенше қош сау болыңыздар. Сұрақтарыңыз жоқ қой? Сау болыңыздар.